жөтел. Егер де балаңыз күндіз-түні аузын жаппай жөтеліп жатқан болса, түнгі уақытта приступообразный жөтелмен қиналып жатқан болса, бұндай жөтелдің бірден-бір себебі ол мұрынның ағуы, мұрынның бітелуі. Яғни сізден керек ең алғашқы подход ол мұрын қуысын тазалау. Әрбір мұрын қуысына бір-бір каплядан тұзды ерітінді физраствор немесе де аптекада, любой аптекада сатылатын аквамарис каплясын алып тамызып, 3 жасқа дейінгі балалардың мұрнын сопляцоспен сорып аласыз. Және де үйдің температурасы, ылғалдылығы үлкен рөлді атқарады. Үйдің температурасы 22-24 градустан асып кетпеуі қажет, және де ылғалдылығы 60%-тен төмен болмауы қажет. Сізде үйдің ішін ылғалдандырып температурасын түсіруге тырысасыздар. Және де 5 жасқа дейінгі балаларға мүлдем отхаркивающий препаратпен ингаляция жасауға болмайды. Ингаляция жасауға болатын да кездер бар, бірақ осындай жөтел кезінде мүлдем жасауға болмайды. Бұны тек қана симптоматически осылай емдеп, жылы су көптеп бересіздер. Егер де сізге жөтелді емдеудің әдістері қызық